Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Мен Қармақшы аудандық оқушылар үйінің үздік модельдеу үйірмесінің жетекшісі Дүйсенова Гүлдана Қуатқызы. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз Scratch бағдарламасында балық аулау ойынын құрастыру. Сабағымыздың мақсаты Scratch ойын программалау ортасы туралы білімдерін қалыптастыру, программалау ортасында программа жазуды үйрету, практикада қолдана білуге дағдыландыру. Оқушылар, Scratch бағдарламасын ашайық. Балалар, Scratch бағдарламасын ашсақ, ойынымызды бастайық. Ойынымызда яғни біздің балық аулау ойыны, ол үшін бізге екі кейіпкер керек. Мысық кейіпкерді біз жойып жібереміз, себебі бізге керек емес. Екі кейіпкерді таңдаймыз, бізде балықшы және балық болады. Балықшыны таңдаймыз, ол адамдар категориясына кіреді, яғни кітапханадан таңдаймыз, ол бізде сүңгуір болсын. Сүңгуір болсын. Окей, батырмасын басамыз. Және екінші кейіпкеріміз, ол бізде жануарлар категориясына жатады, ол бізде балық болады. Балықты таңдаймыз. Окей, батырмасын басамыз. Оқушылар, мына жерде біздің балығымыз үлкен, сүңгуіріміз кішкентай тұр, балықшымыз. Ол үшін біз балығымызды кішірейту кнопкасымен басып кішірейтеміз. Ал сүңгуірді, балықшымызды шамалы үлкейтейік. Бізде міне сүңгуір және балығымыз бар. Енді біздің сахнамызды өзгертуіміз қажет, себебі балықтар су астында мекендейтін болғандықтан су асты әлемін фонын өзгертейік. Ол үшін біз жаңа фон таңдаймыз. Жаңа фонның ішінде су асты әлемінің үш түрі бар. Өздеріне ұнаған фонды таңдаңдар. Окей, батырмасын басамыз. Су асты бейнесі шықты бізде. Енді ары қарай жалғастырамыз. Біз балықшыға программа құруымыз керек. Scratch бағдарламасында кез келген бағдарлама жалаушаны басқан кезде деп басталады. Яғни бізде событияның ішінде жалаушаны басқан кезде скриптін таңдап аламыз. Бізде екі спрайт болғандықтан, екі спрайтқа да біз бағдарлама құрамыз. Ойынымыздың шарты бойынша балықшы балықты ұстап алу керек, ұстап алған жағдайда балық тұңғиықта тұру керек деген ойын құрастырамыз. Балықты ұстап алған жағдайда балығымыз тұңғиыққа кетеді. Балықшымызға программа құрайық, яғни ол алгоритм бойынша кетеді, бірінен соң бірі. Жалаушаны басқан кезде біздің балықшымыз 10 қадам жүрсін дейміз. Және біз оған шарт қоямыз. Қай кезде жүрсін? Балықшымыз әрқашан 10 қадам жүрсін. Енді цикл қоямыз, балықшымыз 10 қадам жүрсін. Егер де біздің балықшымыз енді қадамдарды қалай жүреді? Жоғары төмен, оңға солға болып жүреді. Жоғары жүру үшін, егер де біздің балықшымыз жоғары жүру үшін, яғни біздің пернеміз, яғни перне тақтадағы пернеміз жоғары стрелкасы бар пернеміз, жоғары пернесін басқан кезде 10 қадам жүріп және қозғалу керек. Қандай бағытта қозғалу керек? 0 градус бағытында бұрылып, бағытын өзгерту керек. Сондай-ақ біз Scratch бағдарламасының ең жақсы жағы, біз бағдарламаны біртіндеп жазбай-ақ, оны көшіріп алуымызға болады, яғни дублировать етуге болады. Балықшымыз 4 бағытта жүретін болғандықтан, біз 4 рет оны көшіріп аламыз. Яғни жоғары төмен,
оңға солға. Біз жоғары жүретін бағдарламамызды құрдық. Енді төмен басқан кезде, яғни пернемізді төмен басқан кезде, біздің балықшымыз оң қадам жүріп, ол 180 градуста бағытын өзгертсін, бұрылсын деген команда береміз. Келесі, балықшымыз сол оңға жүрген кезде, біздің балықшымыз 90 градус бағытта өзгерту керек. Сондай-ақ балықшымыз солға жүрген кезде минус 90 градуста кері бағытта бұрылу қажет деген біз алгоритм құрдық. Яғни бірінен соң бірі алгоритм құрылып, ол біздің программамыз жасалды. Енді тексеріп көрейік, яғни жалаушаны басқан кезде пернеден көреміз оңға, солға, жоғары, төмен. Біздің пернеміз істеп тұр, программамыз істеп тұр деген сөз. Енді бізде балығымыз қимылдамайды, балығымызды қозғалтуымыз қажет. Ол үшін балыққа да дәл осындай бағдарлама құрамыз. Енді келесі спрайт ол бізде балық. Балығымызға, яғни скретч бағдарламасында әрбір бағдарлама жалаушаны басқан кезде деп құрылады. Естеріңде болса, жалаушаны басқан кезде оң қадам жүру керек, және біз оған шарт қоямыз. Егер әрқашанда біздің балығымыз жүрсін, егерде балығымыз, оғанда біз жаңағыдай пернелер енгіземіз. Ол қандай пернелер? Балықшымыз, яғни жоғары жүру үшін W пернесін қояйық. Жоғары балығымыз жоғары жүзсін десек, W пернесін басқан кезде жоғары жүру керек, және ол қозғалысын 0 градусқа 0 бағытта өзгерту керек. Сондай-ақ жаңа айттым, біз көшіріп алуымызға болады. Балығымызда 4 бағытта жүзетін болады, сол үшін біз бағыттарын өзгертеміз. Яғни жоғары бізде W болды, төмен бізде Z әрпі болсын. Z әрпі төмен басқан кезде оң қадам жүріп, бағытын 180 градуста бұру керек деген команда береміз. Келесі, оңға жүру үшін D әрпін басқан кезде оң қадам жүріп, ол бағытын 90 градус бағытта өзгерту керек, яғни бұрылу керек деген біз команда береміз. Ең соңғысы және солға жүрген кезде A әрпі оң қадам жүріп, бағытын кері бағытта минус 90 градуста жүру қажет деген біз команда бердік. Біздің алгоритміміз бірінен соң бірі құрылды, шартымыз қойылды, балығымызды тексеріп көрейік. W әрпін басқан кезде жоғары, Z әрпін басқан кезде төмен, D әрпін басқан кезде оңға, және A әрпін басқан кезде солға біздің пернелеріміз жұмыс жасап тұр. Енді біздің балығымыз, ол балықшыны айналып жүр, ешқандай да ұсталып отқан жоқ. Енді біз балықшы ұстап алған жағдайда біздің балығымыз төменге түссін, тұңғиыққа түссін деген команда беруіміз керек. Ойынның шарты, яғни тағы да шарт қоямыз. Егерде біздің балығымыз балықшыға тиген кезде, яғни бізде балықшы ол driver to, балықшыға тиген кезде, онда біздің балығымыз тұңғиықта тұрсын, төмен түссін деген команда береміз. Ол үшін қозғалыста X, Y координатасы бойынша скриптіні қоямыз. Енді тексеріп көрейік. Балықшы келе жатыр, балықшы ұстап алды. Ұстап алған жағдайда балығымыз төмен тұңғиыққа түссін деген біз команданы берді.
біздің программамыз осымен жұмыс істеп тұр. Оқушылар, бүгінгі біздің Scratch бағдарламасында жасаған балық аулау ойыны түсінікті болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.